Ақтауда халық қатысатын бюджет жобасы іске қосылды. Өтініштер 10 наурызға дейін қабылданады, толығырақ тілші материалында. Енді ақтаулықтар креативті және пайдалы идеялармен қаланың дамуына үлес қосалады. Егер қаланы көркейту және жайлылығын арттыру мақсатында ұсынылған жоба халық ішінде көп дауысқа ие болса, тұрғынның бастамасы бюджет есебінен жүзеге асырылады. Бұл туралы Ақтау қаласының әкімдігі хабарлады. Халық қатысатын бюджет жобасына өтінімдер 2023 жылдың 20 ақпаны мен 10 наурызы аралығында қабылданады. Ақтау қаласының кезгерген тұрғыны, 18 жасқа толған тұрғыны өздеріне қажетті бір қалайтын жобаларын сол ұсыныспен тастай алады ресми сайтына. Одан кейін ресми сайтқа тасталғаннан кейін ұсыныстардың бәрі сарапталып, кезгерген халық ол жерде каждый белгіленген жаңа жобаға уже дауыс бере алады. Алдыңғы жылы осы жоба бойынша бір балалар ойын алаңы және 4 спорт алаңы салынған болатын. Дәл қазір сол ойын алаңдарының бірінде тұрмыз. Сапасын көтере ме, тұрғындардан сұрап көрейік. Качеляны жасаған кезде балаларға арқасы шалқайып кетпейтіндей, ыңғайлы отыратындай қауіпсіз қылып жасаса, тамаша болар еді. Биыл жазда осы айналада төңіректе жаңартып шықты ойнайтын алаңдарды. Көңілім толады жалпы, бірақ әртүрлі болса екен дейміз. Бір қалыпта, барлық жерде бір горка, бір качеля емес, тағы да басқа түрлері болса екен балаларға, ойнағанға. Бұл жоба Ақтауда 2020 жылдан бері жүзеге асырылып келеді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, халықтың тарапынан алғыспен қоса сыни ұсыныс та бар. Балаларға арналғаннан кейін сапасы өте жоғары болса дейді. Кейде мұнда балалармен қоса ересектерде ойнап кетеді екен. Айта кетейік, жобаға аумақты көгалдандыру, тротуарларды, пандустарды, арықтарды салу және жөндеу, қоғамдық орындарды жарықтандыру, орындықтар, орналар санын көбейту, тұрғындардың демалысына жағдай жасау бойынша идеялар және жаттығу алаңдарын, балалар ойын алаңдарын орнату, жөндеу секілді ұсыныстар қабылданады. Қарлығаш Құрамысова, Мұқағали Нұрдаулет, арнайы ТДК 42 телеарнасы үшін Маңғыстау облысынан.